Өмірде қайырлы күн құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Өмірде болатын әртүрлі форс-мажор, тосын оқиғалардың барлығы біздің кейде эмоционалды жай-күйімізді бір серпілтіп алу үшін қажет болатын сияқты болып көрінеді. Бір қадам содан кейін демалыстар, сондықтан аптаның финишіне жақындай бастаған сәтте мүмкіндігінше бойдағы барлық күш қуатты позитивке қарай бағыттайық. Құрметті достар, бұл өмір көркем бағдарламасы біздің өмірдегі басты миссиямыз. Мүмкіндігінше өздеріңізді және сол арқылы өзімізді позитивке қарай өмірдің жақсы тұстарына, бойымыздағы жақсылыққа қарай фокус аудару. Сонымен біз бүгін бір сағат бойы не туралы айтамыз? Бүгін көретініміз студиямызда екі бірдей аспаз болады. Біздің үшін ұсынған көкөністер мен ерекше салат жасайды, олар не жасайтын әлі білмейді. Жасалу жолы сізді түртіп алатындай дүние болады деп ойлаймыз. Ақшта білім алған журналист, төрт баланың анасы, фильммейкер Әли Әшіммен әңгіме құрамыз. Хит әндердің авторы, сазгер, жыршы Үкітай Ерниязовпен сырлы сұхбат болады. Өмір көркемді тамашалаңыздар. Өмір көркем. Я жаңа айттым ғой, құрметті көрермендер, студиямызға екі аспаз келеді. Бірақ олар қандай ас әзірлейтінін білмейді. Олар біздің ұжым ұсынатын қалған құтқан десем. Әртүрлі көкөністер, әртүрлі тағамдардан араластырып, кім қандай сол жерде шабыт келеді, сондай тағам ұсыну керек. Біздің студиямызда қазір креативті форс-мажорлы аспаздар Айсұлу Сәдуақасова және Жазира Райымбекова. Келіңіздер. Біздің студиямызға аспаздар келсе, көрермендеріміз қатты қуанатыны анық. Қалайсыздар? Келдіңіздер, қош келдіңіздер. Қош келдік. Эфирде шығып жүрген аспаздар, көріп жүрген. Енді сіздердің дәндеріңізге тұрсам, кедергі болмайын ба? Біз ортамызға тұрсын, ортасына. Бұл айта кететін басты, бүгін жалпы біз көп балалы аналарды эфирге көбірек шығарып жатырмыз. Екі бірдей көп бала, туф, мына микрофон тағылмай қойды. Екі бірдей көп балалы ана, бүгін сіздерге көп баланы қалай тойдыру туралы да талқылайтын боламыз, иә? Сонымен бізде не бар? Көптеген жемістер бар. Ет түрінен балаға. Сіздерге міне, иә, қуырылғаннан, қатпарлынан, мына жерде ет, жаңағы кішкентай не дейтін еді осының атын? Корнишон. Корнишондар, черрис, қызанақтары, перец, кисло-сладкий соус, иә, руккола, авокадо. Консервіленген саңырауғылақ, шампиньондар, бұрыштар, шалат жапырақтар, түрлі түсті капуста, ұсталған тауқсаны, балық. Фетакса қойып қойдық, өздеріңіз үнемі бәріне қоса беретін. Қаймақ. Қаймақ қойып қойдық, және тұз бұрыш бірдеңелердің бәрін. Не істейсіздер ал? Ал, енді осыдан бір нәрсе дайындап тұрсам. Жазирасыз. Жазираны. Сіз Айсұлусыз. Сізде жеті бала? Жеті бала. Сізде бес бала? Төрт бала. Бесе болады екен. Да? Бесе ал мен деп қойыңыз. Ал жеті, бес, төрт. Иә, жақсы, кірсек. Кім не дайындайды? Айтасыздар ма, әлде үндемейді жасай бересіз? Осы жерде бар нәрседен жасайық, иә? Жақсы. Қолымыздан келген шығын. Бірақ айтып тұрған, істеп тұрған істеріңізді айтып бе? Жақсы. Иә, айтып тұрыңыздар. Мен енді мына жерде тірлік істеп жатқан мынандай, тірлік істеп жатқан емес, тірлік істеп жатқан сияқты келіншектер болады ғой. Орамал тағып алып, ас үйде әрі бері қапылтып жүретін. Черри помидорын алып. Жүрейін менде, бірдеңе істеген адамдай болып қастарыңызда. Аппетит ашатындай, тәбет ашатындай. Сіз черри қызанағынан бастадыңыз. Сондай солар жасап көрем қазір бар нәрседен. Тез-тез-тез черри қызанағын турап жатыр. Ал сіз не турап жатырсыз? Бұл не? Редька. А? Редька. Тұрып дейді ма қазақша? Тұрып. Тұрып. Иә, қазақша. Тұрып. Салонка етіп тұрайымыз, өзінше етіп. Демек, әзірге стилі белгісіз, иә, жасап жатқан тағамдарымыздың. А, корнишондар кетті іске. Иә. Аралас. Демек, түске кішкене тоқтау бір, иә. Тәбет ашатындау, салат болайын, иә. Шешім жүк көрсе. Сіз білесіз не дайындайтыңызды, импровизация емес. Енді бар нәрседен сондай шығаруға тырысып жатырмын. Иә, құрметті көрермендер, бұл жерде енді жеті бала төрт балаға қарсы деп әзілдеп жатырмын, шын мәнінде олай емес. Екі аспазымыз да төрт жыл бұрын бастаған, үш жыл бұрын бастаған аспаздық өнерді. Декретте отырғанда басталады ғой, өз аналардың несі. Табыстау нелер іздейді ғой, үйде отырып алып. Қай декретте сұраған бір шығар енді бұл жерде.
Қай жерден табыс тапсам болады дегенсің? Қайсысы декреттен бастадыңыз? Айтыңызшы, біріншісінен, 2, 3, 4, 5, 6, 7-ден қайсысынан? Менің 6-шысында бастадым. 6-шы декретте бастадым. 6-шы декретте бастадым, 7-ні жалғадым. Тағы бір декретке шығып келдіңіз? Тағы бір декретке шығып келдім. 36 апта жүктілігімде домаланып мастер-классқа бардым. Күннің тайғына қысында. Декабрь айында. Күн суықта қатты қиналғансыз ғой деме саған қарағанда, иә? Ұмытылмайтын күн болды. Қарын толпиып жүр, түу, осыған неге келістім деген шығарсыз. Жоқ, ешқандай өкініш жоқ, қонам. Барып, білім алып келгізе, қиын керек қой. Бірақ аспаздардың бір жақсы жері? Көп мүмкіндіктер бар ғой негізі, көп балалы ана болсын, жай үйде отырған ана болсын, барлығына негізі істеймін деген адамға барлық жерден табыс табуға. Кішкене үйреніп алады, соны миллиондарға айналдырып жүреді қазіргі аспаздар. Дұрыс айтасыз, иә. Енді сіз өзіңіз Құдай қаласа қыстың қақаған суығында өзіңіз курс ашайын деп жатыр екенсіз. Неге қыста бастап жатырсыз? Қыста оқыған қиын деп отырсыз өзіңіз? Жоқ, маған білмеймін, қыс деген өзі қатты ұнайды. Енді жазда жаңағындай балалар каникулда болады, ары бері жүреміз деген сияқты. Қай кезеңде болсын жақсы, иә? Кеш жаста болса, қай кезең болса? Жақсы. Мен өйткені андай ғой. Ең бастысы береке болса. Жаңа жылға, декабрьде 90 ай деп тұрғаным, жаңа жылға қарсы. Жаңа өмір бастасын, декреттегілер. Жаңа салаттар туындасын деп, дастарханға, жаңа жылға деп. Сол да бар бір жағынан. Тамаша. Жеті баланың анасы Жазира ханым 3 жылдан бері осы аспаздықты кәсіп қылып жүрген ару, бірнеше мастер-класстардың бәрін тындырған. Оқып шыққан, меңгерген ару, жетіп қанайында енді өз үйретейін деп жатыр. Сізде қалай табысыз, қаншаға жетіп жатыр қазір? Менде енді 500-ге дейін барады. Жылына? Жоқ, айына. Ойбай ұрсын, жылына деп. Құнсыздандыр, құп болын, кешім сұрайым. Туф деп па? Туф, қалай ғанайды? Қалай ғанайды? Ау не қызғып? Ол не? Соғыс айтым? Сіздердің дайындағандарыңыз? Осы жерде тұрды, енді былай қарап соус істедім, өйткені бізде осындай навыны салат жібергенде осындай мүшетшіктарға арнайы кондитерлік мүшетқа салып. Сіз бұны қолданбайсыз. Не істеп жатырсың ау бізде? Тауық еті. Тауық еті тұрып. Тұрып. Енді корнишон қосамыз. Корнишон. Иә. Мына жақта да сондай болып жатыр, иә. Ал енді Жазира ханым жарайды. Мына жақта мерчті қарамайсыздар ма? Астана повар Жазира. Керек па? Фуршет па? Банкет дейсіз ба? Үйге қонақ шақырам дейсіз ба? Жазира командасымен барады да фық-фық кеткізе ма? Иә, пачақ-пачағын шығарып жібереміз. Ой аллай, ой аллай, қыздар, қыздар, кереметсіздер ғой. Жасыңызды сұрасам бола ма, айтасыз, айтпайсыз? Қыздың жасы 18-де. Жеті бала бар, 18 жас. 30-да. Сонда қай уақытта шыққансың десеңізші? Негізі бірақ өзім 18 жаста тұрмысқа шықтым. Сол жаста қалдыңыз? Сол жаста қалдым, қыздай болып. Осындай қартаймай деп па? Туған сайын жасарып, әдемі болып. Айсұлу, пияз алдыңыз ғой қолыңызға, соған қарағанда осыдан кейін ешкім ешкіммен жақын араласпайын деп тұр ғой, иә, салаттан кейін. Жоқ, бұның да бір өзінің несі бар. Айсұлу ханым, мен енді екі аспаз болғасын, әрі аспаздар әзілге әдемі келеді, сондықтан құрметті көрермендер, осы қыз шошыңдай береді екен демеңіздер, біз әзілдесіп осылай сөйлесіп жатқанымыз, көңілдеріңізді көтеріп отырсаңыздар болады. Мына жақта бір салат жаймен жақындап қалдық, дайын болайын деп жатыр. Енді Айсұлу ханымға сіз тәтті асықпай кім бірінші аяқтай деген жарыс болып жатқан жоқ негізі? Дәмді. Дәмді ғып бар нәрседен. Иә, мүмкіндігінше креативті, басқаша бір әдемі, бірақ бірінші бітіріп аяқтап ұстау керекпін деген ондай жоқ. Түсінікті. Бізде тауық еті ысталған. Ұсталған ба әлде қайнаған ба? Ұсталған кіріп істетті. Иә. Сосын тәтті перец. Бұрыштар. Бұрыш. Корнишоны. Мына қараңыздар қалай кесіп жатыр. Ұзынша сабақтарын пияздың. Корнишон салдық, черри салдық. Сосын бұны маймен араластырамыз. Қанша өнім ақшаға келді ғой, қолдан тастаңыздар десеңе. Көбірек жасап жасап кетіңіздер әбетке ұжынға десе. Мен білген жоқпын осындай. Әбет уақытында сіздерге. Түс қазір ішіп аламыз. Мына жерде 8 оператор тұр. Қаншама шығармашылық ұжым жұмыс істеп жатыр. Бүгін қарындарыңыз тойып тұр ғой. Шамамен. Айсұлу ханым, сіз аспаздыққа келгелі де 3 жыл болды, иә? Иә, 3 жыл болды. Қаған қыста сіз де оқыдыңыз ба? Жоқ, мен жаз айында оқыдым. Ол мен ғой, қақаған қыста баратын. Жарқа, татырмыз, айсынды сөйлесе алайын да енді. Екеуіңіз құрдасыздар негізі, иә? Иә. Бірақ бәсекелесіздер, иә? Біздердің арамызда бәсеке деген
жоқ деп ойлаймын. Иә, әркім өзінің жанағы. Ас мәзірмен шығатын болғандықтан. Бәсекелес. Бәсеке деген негізі, иә, бола бермейтін сияқты. Енді батыл жасап жүргім келіп отыр. А, шаштырып па? Қалжыңдаймын. Жақсы. Асылхан, кішкене бүйтіп шетке қарай, шама араларыңызды ашып тұрыңыздар. Иә? Жұмыс істейінші сіздер. Жақында тұрғымыз келеді. Не бір-біріміз. Мянда орын қалдырсаңыздар енді. Осы жерде жұмыс істейтін едім. Айсұлханым, сөйтіп, сіз бұған эфирге келгенсіз. Аха. Иә, сіз декреттік демалыста бастағансыз. Иә? Қателеспесем. Демалыста болғанда, соны уже біразын отырып, демалып болғаннан бастадым. Балалар баланы туып болғаннан кейін. Мен үлкенім 21 жаста, кішісі 7 жаста. Екеуіңізге бір ортақ сұрақ қойсам. Жалпы енді көп балалы аналар деген кезде халықтың арасында түсінік қандай? Көп балалы ана деген кезде адам не айтады? Қандай сұрақ қояды? Қандай портрет қалыптасқан? Кім бірінші бастайды? Енді біріншіден көп балалы ана дегенге көбінесе құрметпен де қарайды. Жаңағы, ой, көп балалы ана екен. Жаңағы көп деген сыйлап тұрады, иә? Иә, сыйлап тұрады. Қамқор болып тұра ма? Сыйлап тұрады. Енді көп баланың өзі несі жан жақты ғой, енді жақсы жағы да бар. Негізі жақсы жағы көп қой. Бала. Жақсы жағы. Иә. Негативті бір пікірлер бола ма көп балалыларға? Маған ешқандай ондай негативті не болмаған. Керісінше, қай жағынан болсын, мысалы, үкіметтен болсын, кеше ғана мына 1-ші 42 күні балабақшаға балалардың, көп балалардың балалары тегін барады екен. 100%. Мен кеше жиналыста болдым. Көп бар негізі, бұрынғыдан қарағанда. Иә, жиналыста болдым, сол кезде айтылды. Тек қана жаңағындай қосымша сабаққа нелер болады ғой жаңағы. Үйірмелер. Иә, үйірмелерге соларға 4000 теңге, 3000 теңге соларға төлейсіз, а қалған мына тамаққа тегін. Соны естіп прям қуанып келдім ғой. Менде деген көп барады ғой. Мемлекет қамқорлық жасап жатыр. Иә, соған қуанасың. Сол сондай жақтары. Жолақсы біздерге тегін. Алтын, күміс белгі деген сияқты бізде. Жаңағы загранпаспортын өзін, егер де 6 баладан көп болса, загранпаспортын өзін тегін. Тағы екеу туу керек, иә? Иә, соған. Айсұлу ханым, сізге. Біз жасап жатқан тағамдарымыз туралы бір-бір айта кетейік, иә? Кім бастайды? Рецептісін жазып алсын көрермендеріміз. Жазира? Мына бізде тауық еті, арнайы соусталған. Көріп тұрғанымдай. И мынау корнишон, огурцы. Мынау тәтті сары бұрыш. Мынау бізде тұрып. Черри қызанағы. Қазір бұған мына жерде бізде қаймақ бар. Қаймақ қосып араластырамыз. И әдемі подачамен ұсынатын боламыз. Бұл қандай салат аты? Бұл восточный салат. Мына жерде жаңа көргеннен кейін бар нәрсені. Иә, бірден есіме осы түсті. Әрі мынау нелерді немен лаваштардың қуырылған лаваштармен әсемдеп қазір ұсынатын боламыз. Әдемілеп, иә? Аха, сіз не істеп жатырсыз? Енді мен мына салатым. Қараңыз, бізде екі салат. Тағы ыдыс бар ма? Шара бар ма үлкен шара десең? Менде бұл енді мына бар заттардан істеп жатырмыз ғой. Иә, бар заттан. Азиатский салатқа ұқсайды. Жаңағы корнишон, тәтті бұрыш бар, жаңағы жеңіл тауық еті. Жаңағы черри помидорымен ұзындап кесіп, ұзындап кесіп маймен қазір сапталы тегіп жасаймыз. Мен шығыстық тағамдардың бәрі осындай ұзынша-ұзынша түрлі түсті болып аралас жатады. Ал екінші себеттен не нәрсе? Екіншісі енді жеңіл желпі, қазір помидормен пияр бар, фетексіні қосып. Огурциді тураған кезде мынандай ортасын осылай алып тастаймыз, шеттерін мынандай қатты болып қытырлау үшін. Қатты болып қытырлап тұру үшін, өйткені мынада суы көп шығады, соғы сөл бөлінеді де, мынау майонезбен болмаса, немен түрін кішкене бұзып жібереді. Сондықтан осылай желательно төрт жағын осылай кесіп аламыз. Қатынау жақтарын, иә? Осылай, құрметті көрермендер, біз студиямызға екі бірдей тәжірибелі аспаз шақырып алдық. Халық арасында, әсіресе елордалықтардың арасында үлкен сұранысқа ие болып жүрген. Және осы ингредиенттер дейміз ғой, құрамына қажет дүниелердің бәрін өзіміздің шығармашылық ұжымы әкеліп, ананы алып, мынаны алып, базардан әкеліп қоя салдық. Тазалап жуып, өздері не пісіреді екен, не дайындайды екен көрейік деп, міне көріп отырғандарыңыздай үш салат дайын болатын сияқты аз уақыттың ішінде. Көп балалылық туралы. Сіздер енді тірлікпен жүрген кезде балаларға кім қарайды? Негізі, біреуін туысаң қалған бір-бірін қарай береді екен ғой.
Ойнамай, там қалжың ғой. Үйде қыздарым үлкен, ұлым 20 жаста студент, одан кейін екінші ұлым 11 сынып оқиды. Қызым бар, 12-де, 11-де қызым бар. Бірін-бірі ойнап бірге қарайды. Мамам бар өзімен. 4 айлық балаға кім қарайды? Сіздің ең 7-ші бала 4 айлық. Иә, 4 айлық. 90-да қақыған қыста курс оқып жүрген кездегі бала. Ол балаға өзім қараймын көбіне. Мен үйден жіберетін болғандықтан маған асылба қиын емес, енді былай айтқанда. Баламен қарау жағынан қиналмай. Бұны неге сұрап отырмын, құрметті көрермендер? Шынымен 7 бала, бір бизнес бар. Және жақында тағы екінші бизнес сол өзі аспаздықты курс қылайын деп отыр. Бәрі мүмкін. Егер айтады ғой, барлық миллионерлер, мықтылар интервью беріп отырады, подкастта айтып отырады бәрін. Сол кезде былай айтып жатады. Ең бастысы, сіз оны қиялыңызда елестете алсаңыз. Демек, өмірде шындыққа айналдыра аласыз дейді. Сіз қиялыңызда елестете алдыңыз ба? Соны алдыңыз ба дегенде, күні кеше ғана түнде мен бір пост жаздым. Визуализация. Иә, визуализация дегенде, бұрын балалық кезімізде нағаш атамыздың апамыздың ауылына апаратын мамамыз. Сол кезде сол жақта балалар кәдімгідей қыздар жиендеріміз бар ғой енді барлық жиналып. Солар жаңағындай ойын ойнап жатса, қуыршақпен тағы біреу басқасымен. Мен жоқ, мен анау таңертең жеңгем мен әжем сиыр сауат, соны сиырды өзіге айдап апарып тастайтын. Сол кезде келе жатқан кезде жолда мынандай түрлі-түрлі шөп, арам шөптерді жұлып алып келеді. Соны қазір ойлаймын да, мынаны салаттарды көрген сайын, выездға банкетке шыққан сайын, сол прям мен миыма келіп тұрады, елестеп тұрады. И жаңағы сынған шипырларды тарелка қылатынмын. Сөйтіп құмдарды былай үйіп, мыналармен әсемдеп сондай жасайтынмын да. Соны қазір, Мишлен жұлдызы. Соны сөйтсем, қазір кезде ойласам, шынымен де мен ана балық, енді ол кезде білмейміз ғой, визуализация деген не деген сияқты. Солай басталған ғой, қиялда бәрі. Солай қиялда басталған. Мен қазір өмір. Бірінші ойға келеді, екінші өмірге келеді деген. Біздің көрерменіміз не қиялдап жүр екен? Сұрайықшы, қайырлы күн, тікелей эфирдесіз, студияға қостық сізді. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Мен Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Мен қазір жеңіл әрі тез дайындалатын тағамдардың түрлерін іздеп жүрген едім. Жаңа студияда Жазира ханым өзі айтып өтті, курс өткіземін деп. Сол курс туралы ақпарат білейін деген едім. Нақты қай уақытта өткізеді және қандай тағамдардың түрлері болады? Айсұлу ханым өткізеді ма курс? Қазір күз мезгілінде курс болады ма, соны білейін деген едім. Тамаша. Оқырмандар сияқты қояды екен сұрақты, иә? Курсыңыз қашан болады деп? Сол ғой. Курс бұйырса 90 айында болады. Сол жаңа жылға жаңа айтып өткенінде жоғарыда жаңа жылға жаңа мәзірмен қыз келіншектер үйде отырған болсын, бәрі жаңа мәзірмен дайындасын деген сондай ниетпен. Сол үшін де 90 айына қойдық. Ол туралы Инстаграм парақшада жазып толықтай сұраса болады. Ыстық тағамдар. Астана болып жүр керек. Ыстық тағамдар, салаттар, тіске басарлар түрлі жаңа болады. Ал сізде? Сізде курсы сен жүрсіз? Негізі курстар өткізгенмін. Қазір болашақта да өткіземін деп ойдамын. Менде өзімнің клиенттеріме де өткізгем. Бір-екі клиентім ұнатып, сосын өзіміз үшін соны үйренейік деп. Сонымен мен жұмыс орынға барып, жаңағы істеген жұмысымды бәрін істеп, сөйтіп үйреніп кетті. Бір-екі рет үйреніп, уже келесіде маған өздерінің результаттарын көрсетіп, дастархан жайған екен үйлеріне. Сондай да болады. Мен ал сіз енді былай жоспарда бар ма курстар? Иә, әрине жоспарда. Бізде бір минут қызар. Жоспарда бар. Осы менде биылдың осы октябрь айының соңына жоспарлап жатырмын. Өткіземін деп. Асыл айтыңызшы, сіз мысалы қанша туған туысыңызға тамақты үйреттіңіз? Иә. Арасынан сіз сияқты осыны іске айналдырып, тірлікке айналдырып, табысқа айналдырғандар бар ма? Иә, бар. Үйден жасап, набойнус жасап, жаңағы тапсырыстар қабылдап, самса бар, істейтін бауырсақ істеп жатыр, набойнус салаттар шығарып жатыр. Менімен бірге жұмыс істеп жүріп, мен оған үйретіп, жаңағы өзімнің келінім солай күнін көріп жатыр. Тамаша. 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 Ал сіздің салат дайын болды ма? Иә, қазір міне. Айтып жіберіңіз бізге, таныстырып жіберіңіз. Презентация, құрметті көрермендер. Питчинг. Содан кейін сіздер осы салатты алда демалыс күндері келе жатыр бұйырса, күздің барлық піскен дәмді өнімдерімен осылай ұсынасыздар. Шығыс, екі бірдей шығыс салаты.
жеңіл жепі салат қазір ғана ғыз өзі асене күз кезіне дайындалып жеуге болады. Витаминдарда осында барлығы бар. Және мынаны Ештеңеден. Міне, үш бірдей салат дайын болды, иә? Мынау күзгі салат, мынау шығыс салаты дайын болды, иә? Иә, иә, бар, қазір. Және мына жерде лаваш пен, иә? Айтып сіз таныстырып беріңіз, Жазира ханым. Қазір. Болмаса, Айсу, сіз мына екінші салатымызды ұсыныңыз. Екінші салатымызды оператор берген. Бұл енді тәбетті ашатындай. Салат. Нағыз Қытай мейрамханасына барғанда тұратын. Иә, осындай. Тәбет ашатын салат. Тәбет ашатын салат. Түс кезінде қазір жақсы жеп, жақсы көңіл күймен қайтасыздар деп ойлаймын осыны жеп. Жақсы салат. Сізге, менің ойымша осы әсіресе жаңағы арықтап, саңырауқұлақты да қоссақ болады. Саңырауқұлақ қосып жіберетін болып шештіңіз, иә? Қос, иә. Жақсы. Траверсі осылай жасай береді біздің сұлулар. Я, құрметті көрермендер, бұл авторский салат десек те болады. Енді бар нәрсемен біздер қай жерге барсақ та, кейбірде бізде клиенттарымыз аяқ астынан шақырып, үйде не бар, содан маған тез-тез жасап беріңізші дейді ғой. Сол кезде тез-тез жасап беруге тырысып, өзіміздің авторлық салатымызды шығарып дайындаймыз. Біз сіздер сөз берсе тоқтамайды екен. Мына жақта Жазира ханымнан бұл шығыстық, сіз қаймақпен араластырдыңыз, иә? Қаймақпен, иә. Және осы лаваш нанымен. Осылай бүйтіп. Осындай бірдеңе қуырып-қуырып үйде ұсына салсаңыздар, арулар әдемі бола қалатын. Иә. Ұсынуына да өте маңызды. Үйге келген туыстар, бауырлар, балалар, мейрамханадағыдай ас дайындады деп, жеті баланы бір дастарханның үстіне отырғызуда тірлік қой, ә, кәдімгідей, Жазира ханым? Иә, жиналамыз бәріміз, ана біз санмен шақырамыз ғой де. Бір, екі бар ма, үш қайда деген сияқты. Иә, балаларыңыздың нөмірі бар ма? Иә, нөмірмен шақырамыз. Бала тәрбиелеудегі конжутта, иә? Бала тәрбиелеуде ортақ бір ережелер бар ма сізде? Ортақ бір ереже дейтіндей, ортақ, иә? Қандай ереже? Ең бастысы еті тірі болсын деген сияқты. Иә, еті тірі болсын, ниеті адал болсын деген сияқты. Ал сізде қандай ереже үйде ұл қыздарды тәрбиелеуде? Ең басты сайқалып ұрпақ болсын деп тәрбиелейміз ғой, әрқашанда. Иман жүзді болсын деп. Иман жүзді болса, ойлайым бәріне де жақсы тәрбие алады деп. Ең бастысы осындай. Көп балалы аналар біздің осындай, құрметті көрермендер. Өмір көркемді бүгін осындай дәмді минуттармен бастадық. Екі бірдей тәжірибелі аспаз, жеті баланың анасы Жазира ханым, төрт бала тәрбиелеп отырған Айсұлу ханым осындай 15 минуттың ішінде қолда не бар, сонымен осындай үш бірдей салат ұсынды. Өте қызықтана жаңа жол болды. Айта кететін, мына жерде тағы да тіл болмады, негізі мына жерге тіл қосуға болады. Жылы күйінде береді, иә? Сосын. Тамаша, құрметті көрермендер, көріп үлгермесеңіздер, бағдарламамыз бірнеше сағаттан кейін YouTube-қа жүктеледі, сол жерден үйреніп алсаңыздар болады. Рахмет сіздерге, құрметті арулар. Аздаған үзіліс, содан кейін хабарымыз жалғасады. Алыс кетпеңіздер. Өмір көркем. Иә, құрметті көрермендер, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін енді көп балалы ана деген тақырыпты мүмкіндігінше жан жақты ашуға тырысып жатырмыз. Себебі көп балалы анаға құрмет көрсету бір бөлек. Жақ, көп балалы ана ол әйел ең бірінші, ол ақылды ару, оқыған маман, және ол біздің елімізге болашаққа жақсы тұлға болып өсетін адамдарды тәрбиелеп отырған бөлек бір тұлға, біздің еліміздің бесігін тербетуші ана. Міне осындай мәселелердің барлығын жан жағынан кейіпкерлеріміз арқылы ашуға талпынып жатырмыз. Қазір сіздерге бір видео көрсеткім келіп тұр. Неге осыны айтып отырғанын түсінесіздер сіз. Бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсызда бақытты болып жүргенің, бақытында басқасын да білмедің, бақытсызда ойнап күлгенің, бақыт деген сенің бала күндерің.
Негізі үшемдер көрдіңіздер ғой. Үшем дүниеге келіпті деген кезде жаңалық оқыптым. Атырауда үшем дүниеге келіпті, Алматыда үшем дүниеге келіпті деген кезде шыны керек өз басым, ой, анасының жағдайы қалай екен деп бір уайымдап қалатыным бар. Бірақ біз үнемі нәресте күйінде үш баланы қатар ұстап тұрған ананы ғана көреміз де, одан кейін ол үшемді тәрбиелеп өсіру қалай, ол үшем перзентханадан шығып үйге барған кезде қалай тірлік етеді, оны білмейміз. 29 жастағы Алматы қаласының тұрғыны Ақбота Аңдасбаева әлеуметтік желіде осы үшемдер арқылы танымал болып кеткен, яғни ол оны өсіру тәсілінің бәрін көрсетіп жатыр. Ақботаның үшемінен бөлек кенже тағы бір қызы бар, шүкір. Тұрмыс құрғанына 4 жыл, 4 бала бар. Көп балалы ана қазір бізбен Skype арқылы байланысқа шығуға дайын тұр. Ендеше Ақботамен сұхбат құрайық. Ақбота, қалайсыз? Жаным тәтті топ, жамырап жатыр ар жақта. Ақбота, қалайсыз? Саламатсыздар ма, жақсы, рахмет. Бота, сіз өзіңіз егіздің сыңарысыз, я? Я, мен өзі егіздің сыңарым. Я, бұл өзі, сіз үшемге аяғыңыз ауыр екен естігенде таңғалмаған шығарсыз. Жоқ, таңғалдым. Ешқашан егіз болады деп тұрмам. Қандай сәтті, қандай эмоцияда болдыңыз үшемсізде деген кезде? Негізі көбісі ойлайды, мысалы, қуан, көп мен, негізі көп аналарды танимын үшемдерді. Жаңағы, сол әңгімелерін, ну, қандай эмоцияда болдық дегенде, ешкімде қуаныш болмаған, себебі бірінші сезім ол құрқыныш сезім болды. Қалайша деген сияқты көп сұрақтар болды. Қалай екен енді? Шынды, шынайдам, қалай екен енді, қазір қалайсыз? Ең көңілді, ең қызықты тұстары қандай, ең қиын тұстары қандай? Ең қиын тұстары енді ол кішкентай кездерінде болды. Қазір енді 3 жасқа келгендіктен қазір жеңілірек, себебі сөз түсінеді, айтқанды түсінеді деген секілді. Ал ең қиын кезеңдер 2 жасқа дейінгі кезеңде айтсақ болады. Әлеметтік желіде осы үшемді көрсету арқылы 4-ші балаңыз ба, осы бала шағаның әдемі контентімен танымалсыз. Иә, сізді жақсы көретін адамдар өте көп. Әлеметтік желі арқылы бір табыс, монетизация бар ма? Енді ғана қазір ақырындап, иә. Иә? Қазір ғана жақсы, жарайды, мазаламайық балалардан көп назарын аударып қойдым-ау деймін сіздің назарыңызды. Жақсы, Ақбота, табыс тілеймін. Демалыс сәттер көп болсын, қанағаттанатын көңіліңіз тоқ болатын сәттер көп болсын, балалар аман болсын. Рахмет сізге. Көп рахмет. Иә, шыны керек балалардың жамыра осылай бір-бірінің атын айқайлап, бір-бірімен ұшу боп жарысып тамақ ішіп, дастарханға қойған тамағыңды өзім отырып үлгермей жатқанда таусылып қалып, оның бәрі тек көп балалы отбасына ғана таныс көріністер. Жалпы, жаңа екі аспаз екеуін бірге қосқанда балалар 11, үшеуін бір төртеуін қосқанда осы жерде 15 баланың үш анасы сөйлеп үлгерді. Бірақ өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желіде немесе көп балалы аналардың әлеуметтік жағдайына қатысты сұрау немесе әлеуметтік мәселелерді көтеру процестерінде қоғамда тағы бір пікір бар. Көп балалы аналарды сұраншақ деп, үнемі сұрап жүретін, үнемі дауласып жүретін, үнемі ұрсып жүретін деген сияқты. Ол да жоқ емес. Бірақ көп балалы ана ол міндетті түрде тек қана үйде декретте отырған адам емес. Осы пікірмен өткенде осыдан бір шама уақыт бұрын әріптесім Әлияш екеуміз де біраз талқылаған болатынбыз. Неге? Себебі Әлияның өзі көп балалы ана, 4 баласы бар. Америка Құрама Штаттарында журналистикадан оқып келген, елге келіп, мына филммейкер болып, үлкен-үлкен әйелдердің тақырыбына қатысты мәселелерді көтеріп жүрген және көпті өзіне қызықтыра, журналистикада жаңа бағытты дамыта білген ару. Сондықтан Әлияны біз бүгін студиямызға шақырып алып отырмыз талқылау үшін. Әлия әшім біздің студиямызда қонақта. Қалайсыз? Журналист, көп балалы ана, Адал Жар. Блогер? Давай. Мен практикантым. Сөйтіп бастаймын ғой енді. Ол да уақыт болды, иә? Ондай да уақыт. 10 жыл бұрын. 10 жыл, 20 жыл деген сөздердің бәрі біздің жасымыздан хабар беріп қоятын нәрселер. Қош келдіңіз.
Рахмет, шақырғаныңызға рахмет. Сіз деп сөйлейміз бе, не істейміз? Сендейміз. Жақсы, жаңа бірінші блокта да аналар, көп балалы аналар болды. Жаңа да мені көп балалы анамен сөйлестік. Сіз де көп балалы анасыз. Сендейміз. Сен де көп балалы анасың. Жақында Алияның әлеуметтік желіде парақшаларынан Америка Құрама Штаттарында босану, көп баламен бірге қатар жүріп, карьераны дамыту, қалаған шығармашылығыңды дамыту туралы посттарды оқыдық. Өзің тарқатып айтып берсең. Көп бала, жаңа сіздерде жазира болды ғой. Жеті баласы бар екен да. Жаңа шығып сөйлесіп тұрмын. Есік куда растидік қой. Жеті бала. Бұйырса. Иә, 38 екен. Енді мен 38-ге жету үшін 7 жыл қалды. 2 жыл сайын енді тусам осып кетеді сияқты болып тұр. Саған Америкаға барып қайтқан сайын бір бала болып келеді ғой. Сен кетіп барсаң, мен Америкаға кетсем, осы қыз бір бала болып келеді деп ойлап отырмын. Мынандай бір прикол болған құрбыларым мен. Канадаға барып тусаң, Канаданың азаматтығын береді екен. Бразилияға барып тусаң, Бразилияның азаматтығын береді. Сосын айтады, ой, саған оны кім айтты? Сен сосын бүкіл сол жаққа барып туып жүрмейсің. Коллекция жинап. Мен енді, я, блогты бастағанда 4-ші баламдан дұрыстап бастадым. Я, егер сізбен кездесіп, біз талқылап. Төртінші бала туғаннан кейін менде қандай күйзеліс болғанын айттым. Күйзеліс болды. Не себепті? Себебі 4 баланың анасы деген образдың өзі қоғамда, жалпы туыстар ішінде адамдар, жақындар. Көп балалы ана ол енді бітті карьерасын осымен қойды, үйде отырады, тамақ істейді, бала қарайды. Иә, баланың иә жүргізушісі, иә жаңағы тәрбиешісі деген сияқты. Менің де өмірім осымен карьерам бітті ма деген. Қорқыныш болды. Иә, сондай. Бірақ енді қараңыз, ешкім жаңа мылтық тақап тудырған жоқ қой, иә, өзім тудым. Соның өзінде сондай бір ой болды. Одан кейін сол күйзелістен шығу бұл көпке сол ойды жариялаумен басталды да. Сол ішкі ойыңды содан кейін сол этаптан өткеннен кейін бәрі орнына келді. Шүкір. Әлия, яғни көп біздің қоғамда сондай стереотипті пікір бар. Иә. Не себепті ол қалай қалыптасты деп ойлайсыз? Менің ойымша жаңағы 4 балалы аналардың біраз көп балалы, көп 5-6 балалардың, иә. Жас өзіңіз айттыңыз ғой, мен оған келсем бір сұрамшақ, жаңағы көтеріліске шығып үй сұрайды. Тегін әкімшіліктің алдына тұрып алады. Иә, сол деген сияқты. Иә, болмаса жаңағы физикалық образы, иә, толып кеткен, өз өзіне қарамайтын деген сияқты. Оның барлығы тек қана стереотип менің ойымша. Ол адамға байланысты. Бір баласы бар да адам бар. Баласы жоқ сұрамшақ та бар. Иә, масыл бар, баласы жоқ масыл адам да бар. Сондықтан ол мәселе балада емес. Сондықтан сол образ осы үшін қалыптасты. Дегенмен мендегі мақсат бұл образдың шындық емес екені. Иә, бұл стереотип екен. Стереотип деген ұғым сол ғой, жалпы стереотип ол қандай да бір қасаң пікірлерден туған бір образ, бірақ адам әртүрлі. 10 баласымен де жүргендер бар. Иә, күшті. Үлкен бизнестің меңгеріп отырған, 7 баласын тәрбиелеп отырған. Иә, Wildberries-тің кім, Бакальчук 7 баласы бар деген сияқты. Қазақта мәжілісте отыр, 8 баламен мысалы арулар. Динара Динараның да 4 баласы. Закиева. Ол 4 балалы. Оның жалпы бүкіл Қазақстандағы балалар оның баласы деп айтар едім, омбудсмен жалпы оған дейінгі жұмысы. Тізе берсек өте көп, негізі бір тізім жасап ұсыну керек екен көрермендерге, ойға келіп тұрған жақсы идея. Бірақ ана болу міндетті түрде бәрін тоқтатып, тек баламен айналысу деген сөз емес. Баламен айналысқан да жаман емес. Иә. Бірақ ана ол әйел ретінде де өзін дамыта алады деген ұғымды біз ұсынып жатырмыз. Иә, ол және бір маңызды, егер сіз оны түсінесіз деп ойлаймын. Баламен, өз таңдауымен баламен отырған адамдарға ешкім жаңа сен біреуден кемсің деген сөз емес. Дегенмен баламен айналысып отырып және өзінің сүйіктісімен адам тұлға ретінде дамыған адам бақытты болады, баладан өшін алмайды деген сияқты ғой. Өйткені іштей бақытсыз адам бәрібір үйдегі жан жағынан өшін алады, ол шындық. Мысалы менде де ондай нелер, кезеңдер болды, оны жасырып не керегі бар. Мысалы бір жыл, жарты жыл үйде отырып қалсаң, жаңағы өзің бүкілінен құр қалған адам сияқты отырасың. Деградация, бүкілінен құр қалдың, жаңағы инстаграмды ақтарасың, бәрі деген жаңағы бірдеңе жасап жатыр. Сосын ашуланып отырасың, ашуланғансын, кімге ашуланасың? Жаныңда кім бар? Балаларың бар? Өш алу демекші, бір видео көрсете. Өш алу деп қарастырамыз ба? Мен, иә, Алияның балаларға жасаған пранкі бар бізде. Көрсетейікші, видео қазір күте тұрайық кішкене. Дайындап қойсын. Осы пранк аналардың баласының маңдайына жұмыртқаны жаратын сәттері.
адамның реакциясы түрт түрлі. Көрді ға, көрмеген ғой мен өзі. Шок болып жатыр балалар. Біз неде туғанда өкінет сияқты ше мен балаларым. Үлкен қызым. Мына видео үлкен танымал болып кетті. Күлгендер бар, бірақ сынап тастағандар да көрді. Жоқ, көп болды. Мен негізі оны білдім, мен сыналатынымды. Мен видеода Санжарды көріп жарымды. Неге көзі қитар десем деп. Ұрып тастаған екен ғой байқысты. Менің нем ғой. Мына кадрдағы Алияның үлкен баласы емес, құрметті көрермендер, ол Алияның жары. Студент кезден басталған махаббат оқиғасы ғой. Сынаушылар не деп жазып жатыр? Сынаушылар күлкілі емес, балаға обал, ауырмай ма деген сияқты. Травма? Травма. Шешен контент жасаса, тегін контент, контенттің объектісі деген сияқты. Енді оның бәрі болатын білдім мен. Білгеннен кейін салдым, бұны салып қойып, мен үш күн ойландым. Өйткені білдім сондай алатын, және сен соған дайынсың ба деп ойладым. Сосын ойлайым да, если сен оны ұялмай балаңа істесең, балаң екен, оны біреуден қысылып, несін жасырасын. Ақыры болған нәрсе. Иә, тем более сен балаңа оны ұялмайды екенсің істеуге, а тут елге көрсетуге ұялады екенсің. А неге жасадың? Мен неден TikTok-тан көрдім, маған балалардың реакциясын айтты, маған Азизаның реакциясын, екінші қызым бар ғой, бақыршылаған. Соны тексергім келді, мен соған... Эмоциясы көп сол қыз ғой деймін. Иә, тексергім келді, мен ойладым, ол мені жұлқып қала ма, ұрысып жібере ма, өзім мінезі сондай. Сосын балаларым тексеріп көрдім, білесіз бе, мен осыдан негізі көп зат алдым. Үлкен қызымды байқасаңыз, бірінші тұрған кезде бүйтіп күлді да, одан кейін барып жылады. Оның өмір бойғы мінезі сондай да, эмоциясын бірден көрсетпейді. Бүйтіп тартынады да, маған қарауы мүмкін. Үлкен балалардың бәрі сондай? Иә, содан кейін біз сөйлесіп, мен осы жаңағы ақтап алып отырмын ғой өз өзімді. Осыдан кейін талқыладыңдар? Иә, талқыладым. Ренжіді, үлкен қызым мен ренжіп қалды. Бір күн сөйлеспей қойды менімен. Сосын соңынан жүріп... Түсінбеді, иә? Иә, ол жаңағы не үшін маған істейсің? Мен одан кейін істеттім өзіме де, дегенмен даже істемей қойды. Мен испатишка істедім деп, ана ренжіді. Енді жүйін дайындап істейсің. Сосын дүкенге апа. Үлкен қызым менің андай су сепкендей ғой, қазір істедім, қазір ұмытып кетті, бақытты болып. Үшінші балам түсінген жоқты ойлаймын. Жалпы ол не істеп жүргенді. Ол бала ма? Иә. Көп затты. Негізі балаларға қандай түйін? Балалармен осындай пранк дейді, тосын нәрселер. Сен жасамасаң да бәрі қоғам жасайды ғой деп жасай берген дұрыс па? Әлде үйде ол жаңаға көп ата-ана қазір андай әдемі қызғылт күлгін әлемде өсіріп жатқан балаларды байқай мектепке барамыз. Бәрі сондай әдемі. Біреу эмоция жасаса шошып кетеді, кір нәрсе көрсе шошып кетеді деген сияқты. Сондай көретін, әсіресе қалада көп көрем сондай балаларды. Ауылда жүгіріп жүрген балаларды көрсетіпті реалити шоуға түскендей болатын шығар. Қалай ойлайсың, не істейсің? Дұрыс па ал нәрсе? Енді жасайсың ба? Иә, иә деген ойымда бірнеше сұрақ деген бар, еще похлеще. Жоқ, одан емес, негізі ше жасағанда онда тұрған ештеңе жоқ сияқты. Егер менің пікірімше, егер ол бір қандай да бір норманы асып кетпесе, денсаулығына бір қандай да зиян тудырмаса, қалғаны бәрі жақсы. Мен бірақ бір фото болды, осыдан кейін мен оны салған жоқпын Инстаграмға. Жаңа қызымды ұрдым ғой шекесінен, сосынан бәрі бөрітіп кетті. Сосын да бөртіп тұр да. Содан кейін ойладым. Иә, анау не жұмыртқаны сүрте салдым ғой, көрдіңіз ба? Мен барып сол кезде сүрте салдым да, сол бет екіншісін сүрдім, үшіншісін сүріп кеттім. Ана бөртіп кетті да, сосын ойладым. Одан кейін барып па? Иә, сознание того, что. Бізге көрермен хабарласып тұр екен, Алияға сұрақ қоямын деп. Тыңдай, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Эфирге қоштық сізді. Айта қойыңызшы енді, құрметті көрермен, сөйлей қойыңызшы. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Иә, тыңдап отырмын. Қалдарыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Мен Тараз қаласынан звондап тұрмын. Жеті балам бар. Екі ұл, бес қызым бар. Алланың берген. Тамаша. Қазіргі жастар көпсі, вроде туып жатыр, жақсы өсіп жатыр, өніп жатыр. Ең жақсы бала өскен бала көп, оған өте жақсы, керемет. Бақыт ол бір. Сол үшін қазіргі жастарға айтатыным тек қана өсе берсін, өсе берсін, өне берсін деп айтам. Өзім жасым 37-де,
32 жастас. 37-де. 37-де. Құрдаспыз ғой. 7 балам бар. Тамаша. Өте қуаныштымыз. Рахмет тілегіңізге. Сұрақ қояды екен. Бір момент. Иә, көп бала жақсы деп айтып отыр ғой. Көп бала жақсы, бірақ ол үшін жаңа материалдық және ішкі ресурсың болу керек. Соны айтып отыру керек шығар. Күшті деп туа беруге де болмайды негізі. Материалдық қазіргі заманда, иә, олар оқыту топты. Сонсын ішкі ресурс, ананың ішкі ресурсы. Иә, жағы балаларға қатысты көп жа әлеуметтік желіде осындай пікір таластар. Мемлекет үшін тудың ба деген пікірлерді оқып жатамыз кейде. Өзің үшін тудың ғой, бақпайсың ба, бағалмайтын болсаң неге тудың? Неше түрлі пікірлерді оқимыз. Сол кезде шынымен де, иә, ең бірінші бала үшін жауапкершілік әуелі ата-ананың, содан кейін барып қоғамда екені. Анық. Әлия, сен жалпы әйелдер тақырыбын көп көтересің, иә? Мысалы, фильммейкер ретінде бірінші «Қорғансыз» деген фильм шықты, одан кейін? «Карлак». «Карлак» шықты, иә. «Қорғансыз» фильмі туралы не айтар едің? «Қорғансыз» ба? «Қорғансыз» деген өзіңіздің көрсеткіңіз келген, үлгірмей қалармыз деп қорқып отырмын, ол харасменттің құрбаны болып қалғандар туралы, иә? Ол да мен айналам, менің кез келген фильмдегі тақырып ол айналамнан шығады. Қорғансызда айналамнан шықты, сіңілдерімнің әңгімелерінен шықты, сіңілдерімнің жаңағы такси жүргізушілері қалай тиіскені, көшеде кетіп баратқанда қалай тиіскені, үйде, қандай алыс туыстарын үйде келгенде тиіскені, тиіскен деген жай тиіскен емес, ұстап деген сияқты. Содан шықты, және мен ондай мен басымнан өтпегенсін, ондай болады екен, басымнан өтпегенде не болды андай? Сөзбен ғана, иә, фигураң ат екен деген сияқты, қолмен түртпеген. Бірақ сондай жағдайлар болған қыздармен жарты жылдай сөйлесіп, бұның кәдімгідей травма екенін түсіндім, содан кейін барып шықты бұл фильм. Аналықпен, иә, ана болумен байланыстырып сұрап отырғаным, көбіне осындай харасментке немесе зорлық-зомбылыққа көбірек ұшырап қалған арулар күйеуге шықпайды, және осын балалы болудан қорқады. Иә, еркекке сенімсіздік. Еркекке сенімсіздік және қорқыныш. Ол еркекпен күйеуге шығу үшін еркекпен сөйлесесің ғой, сонсын жаңағы маскаң шешіп өмірдегі табиғи қарым-қатынас құрасың. Ондай қыздарда көбінесе барлығы демеймін, иә, ондай қыздарда көбінесе жаңағы бірінші қорқыныш, дистанция, сенімсіздік. Саған менен не керек? Мен үшін саған ашылу керекпін, ашылсам бір қорғансыз болып қаламын деген осындай барьерлардан кейін қарым-қатынас құру, ер азаматтармен қарым-қатынас құру қиындайды ол, әлбетте. Иә, бір түйін, мен сол әлеуметтік желіде жарияланғаннан кейін астындағы пікірлерді тағы да оқып шықтым. Бәрі жаңағы ағынан ақтарылып басында болған оқиғаларды айтып жатыр. Бір түйін, мен де қыз тәрбиелеп отырғанымын, мүмкіндігінше кез келген нәрсені ашық айтып және оны тыңдай алатын, ести алатын ана болып үйрену керек. Сосын қыздарды біреудің үйіне қонуға жібермеу. Жібермеу керек ешқашан. Ешкімнің үйіне. Туыстың, ағаның, ешкімнің. Әлия, енді тек қана әйелдер тақырыбына емес, осы бір фильм «Қорғансыз», одан кейін «Орда», «Карлак» болды. Барлығы осы тарихи жанрлар. Қазір мен тарихиға өтіп кеттім қазір. Қазір бұйырсам Қазақстан тарихы, кеңес одағындағы Қазақстан тарих туралы фильм шығады. Дінмұхамед Қонаевтың дәуіріндегі билік және сол кездегі саясат туралы. Ол фильм жалпы дәуір туралы, бір адам емес, бес сериялы, бұйырса осы бір айдан көлемінде шығады. Жақсы, қуаныштымыз, өте күтеміз. Саспалым оқыдай, не айтам деп. Енді біздің тікелей эфирде уақытымыз шектеулі. Біз Әлиямен тағы кездесеміз деп ойлаймын эфирде, себебі Америка Құрама Штаттарына оқуға түсу, жалпы шетелде білім алу, оның тәсілдері, гранттар, барлық университеттер беретін гранттар, және оны табудың тәсілдері туралы Әлия тәлімгер болып жүргенін эксперимент бастады әлеуметтік желіде, көрсеңіздер болады, және нәтижесімен студияда кеп бөлісесін деп ойлаймын. Бастысы, балалардың тәрбиесі жайында қалмасын, бірақ менің айтқан қалмайды. Рахмет көп-көп, сәттілік тілейміз. Қос қанат болып карьераңда, отбасылық өміріңде қатар сені ұшыра берсін. Осылай біздің қазақтың қыздары, бағанадан бері айтып жатырмын, біздің қазақтың қыздары осындай деп, бірінші блоктан бері дамиық, өсейік, өмірдің көркем тұстарына көбірек фокус жасайық. Қаздаған үзіліс, сосын хабар жалғасады. Өмір көркем! Хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Аздап аналар тақырыбынан бет
бет бұрыш жасайық. Бірақ бәрібір де аналарға қайтып ораламыз, себебі сіз естейтін әндердің 90% аруларға, болашақ аналарға арналып жатады. Жақсы. Жалпы танымал әншілердің орындауындағы бұл әндер көпшіліктің жүрегіне жол тапқан. Қазір мен сіздерге қандай әндер туралы айтып тұрғанымды түсіну үшін ұсынамын. Әндердің сіз тыңдайтын және ол әндерді үнемі ыңылдап айтып жүретін, тойларға үлкен сұраныспен қойып қоятын бұл шығармалар орындаушылары танымал, орындаушыны танымал қылады да, бірақ оны жазған адамдарды танымай жатамыз. Хит әндердің авторы бүгін біздің студиямызға келейін деп тұр, ол қандай әндер деп сұрайтын болсаңыз, бірінші бір тыңдап алайық. Сәліктерден табылмайсың ба? Тағырлайсың ба? Ең сұлу гүлі тәңірдің. Сен менің мүлде сағынбайсың ба? Сағынбайсың ба? Я, келес әнді сұнайтынан есті жүрсіз, көріп жүрсіз, құрметті көрермен. Жабырқай берді. Досқан ағамыздың өз мерейтойында Қарагөз апамызға арнап орындап берген Төреғали Төрәлінің репертуарындағы. Я, әндер өте көп. Бұның барлығының авторы бір ғана жігіт, сазгер жыршы Үкітай Ерниязов. Бүгін біздің студиямызға қонаққа келіп отыр. Әнін ғана танымал етпей, өзім де бет жүзімді көрсетейін дейді. Келіңіз Үкітай. Қызылордалық Үкітай бүгін студиямызда қонақта. Жыршы дегеннен түсінетін шығарсыздар. Жалпы ән мен жырдың айырмасын, мәнін білетін адамдар, қош келдіңіз. Жыр дегенді жыр елімен, сыр елімен байланыстыратын анық, иә, солай ма? Жыраулар, жыршылар негізі Қызылорда жақтан ғой көбіне. Қош көрдік, рахмет баршаңызға. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Үкітай, осылай әндердің барлығы сондай танымал. Оны орындайтын адамдардың танымалдығын арттырып, бірақ сізді елдің астанетіні неге олай болып қалды? Енді бұрыннан жалғасып жатқан тірлік сияқты ол. Сазгерлерді, композиторларды танымайды. Көп жағдайда сол әншілеріміз жарқырап көрінеді. Авторларға мән бермей қалатын. Неге кейде композиторлармен, өлеңін жазатындар әншілермен дос болады, олар бір-бірін айтып жүреді, көрсетіп жүреді желіде. Сіз интровертсіз ба? Енді әркезде әрқалай. Көп жағдайда композитор болсын, ақын болсын, енді өздері әнді көпсі орындай алмай, ол жағынан да болады. Енді сіз орындай аласыз ба? Мен орындай аламын өз әнімді өзім. Қазір орындап береді. Ал сіз өз әндеріңізді өзіңіз танисыз ба? Қандай жағдайда да? Мен үшін әндерімнің барлығы бірдей сияқты. Әлі ұқсайды ма бір? Үлкен деңгейдегі ән жазбаған сияқты болып өзім солай сезім. Мен сұрағым келгені, сіздің әнің орындалып жатса бір жерде, кім орындап жатса да, қалай орындалып жатса да, танисыз ба? Өзім әнді танимын. Көрек тексеріп бір ойын сізге, ендеше әндер ұсынамын қазір. Сіз табыңыз. Бірақ әндер керісінше орындалады. Керісінше. Естіп отырсыз ба? Даусын қаттырақ шығарай. Құрман сағай. Тағы бір қойық, даусын қаттырақ шығарай, құрметті режиссерларымыз. Стоп, таныдыңыз ба бұл әнді? Танымадым. Сіздің әнді? Білмейін. Бұл қандай ән? Жауабын тыңдайық. Жауабы бұл даусын таны отырмын орындауында. Үкітайдың әні емес, бұл Әбдіжаппар Әлқожаның орындауындағы тәтті ару әні. Кеттік екінші әнді ұсынайық. Жаттығы өретінде сізге бұл әнді, сіздің әнді емес. Көрейік екінші әнді. Даусын таныдыңыз. Нұрбат бауырымның орындауындағы ән шығар. Сүйемін. Танып қойдыңыз, е? Солай ма? Е, дәл солай. Қаны кей? Оригинал нұсқасын тыңдадайық бірінен. Бірден таныдыңыз. Жақсы, келесі тағы бір әнді тыңдайық. Керісінше орындалады. Даусын бірден таныдыңыз. Түрішкің орындауында Найзағай болып қой. Таныды екенсіз ғой, тамаша. Тамаша, супер әнді бірден таныдым. Өз әндеріңізді қалай орындалса да таныды екенсіз, е? Тәттаруды танымай қалдыңыз. Жақсы, шығармашылығыңызда қазір қандай енді? Көп әндер ұсынуы, сезімі жағынан бір-біріне ұқсас, е? Қандай көңіл күйде жүрсіз, қандай сезімнің әндері болады енді бұйырса? Енді
көп жағдайда мен махаббат тақырыбындағы лирикалық әндерді жазамын. Бірақ енді жоқ емес, әке туралы, ана туралы, туған жер туралы, жағы патриоттық дейміз ғой. Неше түрлі тақырыпта әндер бар. Бірақ жоқтан бар құрап, жаңағы осындай нәрсеге жазу керек, бір тақырыптық өлеңдерге аса қатты жолай бермеймін. Өзімнің жүрегіме не жетеді, немесе ақындардың өлеңі маған қалай әсер етеді, солай жазылады ән. Дегенмен сіз айтыпсыз, осы әндердің бәрі бір-біріне жаңадай отырсыз, ұқсас. Бір ерекше шым еткізетін, жүрекке жететін басқа ән орын жазғым келеді депсіз. Демек сондай сезім болмай жүр ма? Солай шығар, өйткені жаңа айтып отырмын ғой, жоқтан бар ұрап ән жазғым келмейді. Қалай жүрекке бір әсер етеді, бір дүние соны ғана жазам. Бірақ найзағай болып, талай жүректерге жетті. Қарагөз апамызға Досхан ағамыз айтып бергенде қалай жылады. Төреғали орындағанда қаншасы жылайды. Тыңдап отырып, ойбай маған осы әнді неге ешкім арнамайды деп. Арулар қалай жылайды. Сіз өзіңіз де бүгін сонарына айтып бергіңіз келіп отыр ма, орындап бергіңіз келіп отыр ма? Найзағайды айтып берейін, иә. Елдің сұрайтын әні көп аса сол ғой. Бұл негізі Әл Фараби Бегарысұлы дейтін ақын бауырымның сөзіне жазылған негізгі нұсқасы. Сол өлеңнен шабыттандыңыз ба? Иә, өлең әсер етті. Оның үстіне бір тағдырлы өлең. Ол өлеңде махаббат та бар, машақат та бар сондай. Әл Фараби бауырымның сөзіне жазылған ән тұғын. Кейіннен енді сіздердің тыңдап жүргендеріңіз жаңағы жалпы халыққа эстрадалық нұсқасын Досхан ағамыздың орындауында, Төреш бауырымыздың орындауында тыңдап жүрсіздер. Оның сөзін Аян Сейітов дейтін бауырымыз жазған. Кітай, енді біз тікелей эфирдеміз, иә. Бір куплет, бір қайырма. Сезімнің қуат күшін өйірдің, өмірдің сынақ ісіне көндім. Аңсаумен талай шаршаулы едім, ақыры сені түсімді көрдім. Ақыры сені түсімді көрдім. Жүрушем сені айнала тұрып, алдартымды да болжамай толық. Қашанғы бұлттай шабырқай берім, шарқ етейінше найзағай болып. Шарқ етейінше найзағай болып. Супер, тамаша. Қабат деген әмінде әдемі әңгімені айта білетін адаммен сұхбатымыздың қысқа болып қалғаны. Күтай, тағы да келіңізші эфирімізге шақырайсыз, иә? Берсе келесіз бе? Жалпы Астанада тұрасыз ба? Жоқ, Астанадан мен кетіп қалғанмын, елден. Сірел, 16-17 айтпақшы Қызылорда облысының жәрмеңкесі болады осы жерде. Бүкіл Сірел осында жүр айтпақшы, құрметті көрермендер. Я, қызылордалықтар бас қосып жатыр. Сізді шақырамыз міндетті түрде, әлдеқайда көбірек ән айтамыз, сұхбат болады. Бүгін енді бізге берілген уақыт тәмам болып қалды. Күтай мырза, рахмет сізге. Ертең осы уақытта өздеріңізді эфирде күтеміз. Амандық болсын ардақтарым. Мен ақ.